сәлематсыңдар ма балалар сауат ашу сабағымызды бастаймыз біздің отып атқан бөліміміз саяхат деп аталынады бүгінгі сабағымызда табиғатға саяхатты одан ары жалғастырамыз оқулығымыздың 87 жетінші бетін ашайық біз өткен сабақта з дыбысы мен әріпмен танысқан болатынбыз бүгінгі сабақта осы білімімізді одан ары қарай толықтырып пысықтайды екенбіз құрамында з дыбысы бар сөздерді жатқа жазады екенбіз мәтінмен танысамыз және сонымен қатар тірек сөздерді қолдана отырып біз жұм, яғни ә, ертегі ә, ә, құрастырып үйренеді екенбіз ендеше алдымен сабағымызды бастамастан бұрын ойымызды жинақтау үшін мына жұмбақтардың шешуін тауып көрейік қәнекей жылдам табуға тырысайық сары қозы көк қозы қарындары тоқ қозы күздігіні көп қозы қыстыгүні жоқ қозы қалай өлеміз балалар сары дейді көк қозы дейді қарындар тоқ болып томпиып томпиып жатады дейді күздігіні көп болады екен ал қыстыгүні мүлдем жоқ болады екен табу өте қиын кім айтады дұрыс айтасыңдар бұл қауын мен қарбыз екен көрдіңдер ма келесі жұмбақты шешіп көрейік бітімі тұрқы аумаған жылқы мәйкесі жолақ айыбы солақ бітім мен тұрқы дейді сырты түгел денесі жылқыға ұқсайды дейді бірақ үстіне киіп алған майкасы жолақ дейді қара ақ қарақ болып тұрады дейді айыбы солақ дейді қандай жануар болуы мүмкін ал бұл зебра екен балалар келесі жұмбақты шешейік апан апан ескі шапан иір қобыз жарық жұлдыз апан апан болып тұрады дейді ескі шапан киіп алған сияқты дейді Ер-ер қобызы бар дейді жарық жұлдыз дейді бұл не болуы мүмкін иә балалар бұл түйе екен балалар бүгін біздің өткелі отырған мәтініміз бүгін біз осы түйе жайында айтпақшы екенбіз балалар бұл жануардың түйе екенін біз қайдан білдік оның сыртқы яғни бейнесіне қарап бір бірінен ажырата алып отырмыз иә түйенің бір ерекшелігі оның өркеші бар екен иә басы міне көріп тұрмыз аяғы қалған жері ұқсас болғанмен, бірақ бір ерекшелігі оның бағанағы арқасында екі өркеші бар екен және сонымен қатар осы түйенің бір өркешті де түйелер болады екен ал енді осы ө, бүгінгі өткелі отырған мәтініміз өркеш деп аталынады екен яғни бота мен қозының айтқан әңгімесімен танысады екенбіз және болжау бойынша ә, бағанағы ботаның қалай жауап бергендігіне ә, өзіміз ойымызша жауап беруге тырысып көрейік бүгінгі сабақта ендеше қәнекей бәріміз ә, мына берілген мәтінді оқып көрейік та ботаның сөзін жалғастырып көрейік қозы ботаға арқаңдағы шошайған не деді өркеш қой деді бота өркеш саған неге керек деді қозы енді балалар қалай ойлайсыңдар өркеш бағанағы бота қозының қойған сұрағына қалай жауап беруі мүмкін өркеш саған неге керек дегенде қозы осындай сұрақ қойғанда бота қалай жауап берді сендер қалай ойлайсыңдар түйенің арқасындағы өркеш не үшін қажет ал ендеше бұл сұраққа мүмкін былай жауап беруге болады иә өркеш мысалы балаларға мінген кезде құламас үшін керек деп жауап беру мүмкін иә немесе менің ерекшелігім осыда деп жауап беру мүмкін иә әртүрлі болжамды біз сұрақтарға бұл сұраққа әр түрлі болжамды жауапты айта алады екенбіз ендеше жалпы осы өркеш түйеге не үшін керек сендер білесіңдер ме балалар өркеш түйеге шөлдемеу үшін керек екен түйе өркешіндегі май болады екен сол майдың қоры шөлдеген кезде шамамен 600 грамм май 100 грамм суға айналады екен көрдіңер ма сонда өркешінде май болады екен сол май суға айналады екен сөйтіп түйе қатты күннің аптап ыстықтарында өзін шөлден өстіп қорғайды екен ал енді осы күнге қарапміне қарап отырсақ қарап, қарап мына суретте түйе жалғыз жаны жануар екен күнге қарап шөгіп қатты күннің ыстығында жата береді екен ал қалған жан жануарлардың бәрі қатты күннің ыстығында ә, бағана бір таса жер іздейді иә ағаштың қалқасы болсын кез келген бір жерден таса іздеп ж... күннің ыстығынан қашады екен өйткені олардың бойында түйе сияқты ерекше қасиет жоқ екен сондықтан да түйе ә, осындай құмды алқаптарда өмір сүретін ең шыдамды жануардың бірі екен балалар ал енді құстардың ішінде де Түке қарай күнге шалатын алатын шыдамды бұл бүркіт екен бүркіт бағана құсын біз білетін шығармыз жақсы ендеше келесі ә, тапсырмаға көшейік бізде мына жерде суреттерді көріп тұрмыз иә қарға құмыраны көріп тұрмыз тасты көріп тұрмыз енді мына жерде бізде тірек сөздер тұр екен осы тірек сөздерді оқып көрейік ұзақ шөлдеді құмыра тұмсығы су тас салды көтерілді деген сөздер берілген осы тірек сөздерді қолдана отырып біз ертегі құрастыруымыз керек ал енді ә, мына жерде қарап отырсақ қарғаның аузы ашылып тұр қандай сөз қолдануы мүмкін бұл жерде ұзақ шөлдеді құмыра тұмсығы су тас салды көтерілді дейді қай сөзді қолданамыз дұрыс айтасыңдар яғни қарға қайтты шөлдеді одан кейінгісінде қарға мен құмыраны көріп тұрмыз яғни қарға не істеу мүмкін шөлдеп қайтқысы келген шығар иә құмыраның ішіндегі суды ішкен ішкісі келген шығар бірақ құмыраның ішіндегі су жарты болған шығар иә енді оны қалай ішеді ол енді адам емес қолын ұстап алып аузына төңкеріп ішетін ол іше алмайды текқан тұмсығымен енді не істеді екінші суретке назар аударсақ қарғаның жердегі ұсақ тастарды ақындап аузына қысып қомыраның ішіне салып атқан байқап тұрмыз иә ал салғаннан кейін не істеуі мүмкін өздерің осыны ә, тәжірибе түрінде жасасаңдар болады мысалы ә, бір ыдыстың ішіне су құйып қойыңдар банкіге сонан кейін ә, бірақ құйған кезде жартылай құйыңдар енді содан кейін соның үстіне ақырында тас салыңдар тас па кез келген затты сонда салған кезде судың көлемі жоғары қарай қайтеді көтеріледі көрдіңер ма қарағаның ойлауы қандай керемет тасты салды су көтерілді қарға шөлін қандырып яғни өзінің дегеніне жетті енді ә, бұл ертегінің толық нұсқасын тыңдайтын болсақ ә, оның нұсқасы былай екен мысалы қарға шөлдеп су іздеп жүріп далада су құйылған құмыраны кездестіреді құмыраның суы олқы екен яғни жартылай деген сөз қарғаның мойны жетпейді қарға тастарды теріп құмыраға үсті үстіне сала береді құмыраға тас салынған сайын су жоғары көтеріліп бетке шығады қарға су ішіп сусынып яғни шөлін қандырады енді бұл ертегіні оқи отырып бізде қандай ой келеді яғни әр істің яғни әдістің әдісі білу, әдісін білу керек деген сөз сонда әр істің әдісін білуіміз қажет екен ол үшін біз яғни білімді ә, талапты болуымыз керек көп оқып көп тоқуымыз керек екен сонда ғана білімді бола алады екенбіз ал енді мына жерде осы әңгімені біз қазір құрастырып айтып шықтық ертегіні иә енді осыған қарап отырып біз осы әңгімеге қандай ат қоюымызға болады бұл әңгіме не жайында болды сонда яғни қарға туралы ол қарға қандай екен ақылды деп айтуымызға болады ақылды қарға деп атауымызға болады екен енді ә, келесі қолымызға қаламды аламыз дәптерімізді ашамыз да ә, қазір сөздік диктант жазып көрейік қаз қазы қазан қазан қызыл қызыл кезек міне біз төрт сөз жаздық қазы қазан қызыл кезек жазып болсақ экранда ә, көрсетілген сөздерге қарап отырып жазған жазуымызды тексеріп шығайық төртеуінде дұрыс жаздық па жақсы балалар ә, ендеше қаламызды қойып енді өзімізді өзіміз, -өзіміз бағалап жіберейік ә, бүгінгі сабақ сған қалай болды оңай болды ма оңай болса онда сен күліп тұрған смайликт бағанағы ұтып алдың деген сөз ал егерде сұрақтарымыз бар болса ол екіншісі ал егерде қиналсақ міне мынандай смайьникпен өзімізді бағалауымызға болады екен енді балалар мен сендерден мынандай оқу тапсырмасын күтемін яғни сендер ә, маған кері байланыс ретінде бүгінгі сабақ ретінде сабақ бойынша не нәрседен қиналдыңдар сендерге не қиын болды қандай сұрақтарың бар және сендерге не ұнады осыны маған кері байланыс ретінде бер, ә, жазып жіберулеріңе аудиозапись жіберулеріңе болады екен сонымен бүгін біз сабақта балалар не жазадық яғни сөздік диктант жаздық иә құрамында з бар ертегі құрастырдық тірек сөздермен өркештің бағанағы түйеге өркештің не үшін қажет екендігін білдік Мағылмат жинап яғни 600 грамм майы 100 грамм суға білдік яғни шөлге шыдамды жануар екендігін білдік және де жұмбақ шештік міне осындай ә, тапсырмалар орындадық ал ендеше онда біз тапсырманы орындап бәрі түсінікті болса бүгінгі сабағымыз осымен аяқталды мұқият қойып тыңдап белсенділік танытқан үшін сендерге рахмет сау болыңдар